біз дәвам етебіз. Шушоқ темаға практически, но про онлайн формат сейчас будет продолжать Алсу Усманова. Алсу, сен қойда? Мен да, қайырлы күн есенсіз. Сәлем. Сіз микрофон сенде. Ну, мында қазір барысына бірге сені отап шыққан мектеплер есіміне сқайтаттым да, кіртіп жіберейімді, без ложной скромности. Айдағыз мен баштағыда тұршы әсілі манары рус тіліне тәржіме етіп шығам, емі? Или можна в параллель, чтобы слайды были понятны, бетін слайдлар алмашылсын. Ну, біріншіден енді әлбәтті мен Зилия білен келешем, хәм мен Лилиан білен келешем, тулысынша келешем, хәм бір ойға келдім, шынапта біздің Скайтатта да шлегенде онды проблемаларыны мен маңа қатледен сезіп тұрайым, хәм Скайтат командасына келіп құшылғаш, оны тағы да көбірек сезілі башлады. Ну, енді ғафу етігіз, теге темадан әзгіне кетем, Лилиянының шығышынан соң шын татар әти-әнелері, балалары бір рус тілінде сөйлеші деп ешіткенлеріне теге шол қатлі жанны тітірендірді, қаттеларына теге жең сызғаным қинар дәрежеге жеттім. Чөнки мен де өзім бек бір шылам, мен де бір проблема бар, мен ана айтасын келем. Мен сіз Мәскеуде ешесіз, ешесіз шетелерде еші тұрған кішілер, оларда үзан деген нәрсе, оларда көбірек бар. Біз міне Татарстанда ешейбіз. Татарстанда татар тілін ана қатлі соннамылар, ана қатлі қадыр деген нәрсе юг. Міне мен бит. Шул мұхитті еші, мәселен, Қазанда еші үшілер, баралар, сүйлешілер, ол бейк сирияқ үшілі тұрғандырсе. Мен қатты тегіп кебітті татар тілінде сүйлеш үшілеріне көрсем, барып күшақысы келі. Әйінде, онды ол мұхиттан айырым ешеген күшілер татар тіліне, татар тілін үйренірге тілеселер, балаларын алып келселер, ол айырым, ол енді мақтауға лайық, ол енді бік әйбәт көрінішіне ақылса. Біздің Скайтат балалар проектімді мен модератор, бік әйбәт команды, бік креатив команды, хәм мен мұнда құшылыма шексіз шатман, мұнда шығыш ясауыма бік шатман. Не айтасын келе, менің бар презентация, хәм шыны көрсетесін келе. Сіз офлайн мәктеплер тұрында селедігіз, Зилия сөйледі, нешік тәрбие алып барғаны. Біздің үш бара онлайн форматта, хәм ұл онлайн форматта, дәміне Зилия еткенше, біздің балалар үзіра татар тілінде, бізді Сүлейман бар, бізді Сүлейман бар, бізді Камиле бар, бізді Камиль бар, олар үзіра дұслашып, олар сүйлеші башылар. Хәтті Қазақстанда ешевші балар біздің дәрісілерден тұшта үзіра дұслашып кеттілер, бошқа шахарларды ешесілерді. Хәмінді біздің сөйлем форматының үстінліклері, біздің команда ұйлауынша балаларына сүйлештіруге керек. Олар сүйлешірге тиеш, олар бір-бірсі білен, міне, әңге мәкірірға тиеш. Нендейдір күндәлік темалар тұрында, темалар бойынша оралашырға тиеш. Мәселен, татар тілінде сүйлеші башласын үшін, біз оны баланы татар мұхитына кіртірге керек. Неше кеттілер, міне, мен олдағы спикерлармен келешім, әм оның білен, татар тілінде қам бірінші жиратта күнде кереклі актуал болған темаларға оралашырға керек деп саным. Мәселен, біздің мұнан шынды сұраулар біз беребіз. Кебітке бару темасы біздің бұлда бір занятиде, занятиде түл бір дәрісте, бір шырашуда. Біз Скайтат балалары білен шулай онлайн келеш алдық та әржелері бізіне кеттік кебітке. Бұл нәрсе рәсімлер көрсеттік, бұл нәрсе бар. Бұ неше сұнтыра екен, әміне бұ тәмні мекен, сен мұны яратасың мекен, әжілек жеміш қоя, бұ нінде кебітті, бұ нәрсе мұнда әйе сүт ризықлары сотыла, әсіз нәрсе яратасыз, әрімшек яратасыз мұ, сүт яратасыз мұ, мұна шу темаға біз алар бен сүйләштік. Дәйлерін отады, хәмінде
Бұнеше сұмтыра, бірсі біздің сотушы болды, бірсі сотып алушы болды. Шулайты біз сотып алам, хәм сотам, сотам деген терминар білен таныштық. Башқа иднелер, башқа месалар біздің барыл. Сенің есімің нешек? Сенің есімің нешек? Сенің неше еш? Мені біздің бағаларға қазір мен айтым. Сіз қазір тотар тілін үйренесіз, сіз бетінді тотарлар, сіз тотар болуызлен ғұрымланырға дейіш деп, біз аны үзанларын орттырабыз, орттырға тұрышабыз. Хәм, мен бір занетеді оларға айттым, әкім, сіз бетінді қазір Сабантуға барасыз? Барабыз дейлер, Сабанту тұрында ештікеніңіз бұрын? Бұр! Нәрсе қызық мұ? Қызық! Нәрсе болғандарын да ескетішірділер. Неше болғанын да сіледілер. Хәмінді айтам, мұна келдің, сен сабан тұйға, сен татар тілін үйренесің, сенен сұрайлар, есімің нешек, қойсы шахардан сен. Сен айты олмайсың, тезірек үйренірге керек, әйтірге керек, әйті білірге керек. Бұнынде әйбет татарша сүйлешуші татар қызы, бұнынде әйбет сүйлешуші татар малайы деп әйтсіңдер. Жұлай айтып олар дусларының есімлерін отап шықтылар, неше дус екенін әйттілер. Әйе, олар арасында рус есімлері де бар, шотландым татар есімлері де бар мұны. Жұлай ғайлі темасын біз олдық, неше кіші бар, опа, сіңіл, інім, обыйым. Хатта көптен түгілгіне біздің бір сабы, мен әлі ауға таба әйтешекін, тағын бір проект бар, ол ұсқайтат нені деп атала. Міне кешегіне бір баладан сұрадым. Сізінің ғайледе неше кіші деп сұрадым? Лайта, біздің ғайледе 5 кіші. Отап шығалы дедім. Лайта. Әти, әни, опа, піси, мен. Міне бізде піси де бар қазір. Отады, ярар, белғаны демек бек ярата. Нешінші сыныпта оқисың? Ерт хайуанлары, қырғай хайуанлар, ұлы темыны да ұстық біз. Хәмінде біз шайырта, біз балалар білен неше дәріз болды. Міне біздің қазір дәріз бітті, қазір тәнәфіз башланы едік. Шайыру темысында ұза, хәм балаларға бек үші де білем. Бірінші мәлілерді қар ұшырашу сайын, балалар янында әнелері де ұтырайды. Әм бұ да бейгей бәд көрініш. Шынки олар өзләрі шул тіліні, тотар тілін біліп, балалар да, бала да үйренсін деп, аны янында ұтырдылар. Қазір енді онды көрініш дерек, балалар өзләрі күрі, дәріске күрі, ұтыра, рәсімді есі біз. Мұны қазір бір тоғым көрсәтешек мен бір слайдынам. Хәм онлайн форматта әшілі өбізге қорам ұстан, балар бір-бірсі білен бек дұслашты, әгәр бірсі дәріске кірмәсе, олар енді үксіна алар, сұрайлар, қоям екен деп, бұйылы бір бола кірдім. Үксі-үк, сен кірмәген едің, біз мұна шуы тұрда сүйләштік, біз әке ет ұқыдық, әстейін мұна болмағанын, хәм тезірі аңға сүйләрге тұрышалы. Мұны дәріске келмей біз бітмі, мектепке бір күн бала келмесе, олар тегі үксініп, кеше нәрсе болғандарын сүйлерге тұрышалар. Мұнда да шуынды атмосфер деп әйтігенді барлыққа келді. Келесі біздің, мұны тағын шуынды, біздің балалар әзгіне ұтыралар, нендейдір берімлеріні өтелер, сұрауларға жауап берелер. Мұнда мәселен, шешек осарға керек. Шешек та бар, күйаш та бар, кімдір язып та қойған, біз сізіне ярата ауыз дейді. Міне бізде шуңды атмосфера құқым сірем. Тағын әйтесім келе, біздің Скайтап балар проекті онлайн форматта бік көркен татар мұхитін бұлдырдың, қызлар хәм малайлар өзара татар тілінде оралаша. Бір-бірсіне бұлыша, қата болса түзәтелер, кенешелер, хәм сұраулар берелер. Дүрес олар мұна әбу нешік болырға тиеш, әнеге мұна әбу шулай бұла деп. Олар әгер ненде бұса сұраулары болса, олар бірде көркіп тұрмайлар, хәм енді сұраулар болған шырақта оларына жеткірелер, әйтелер, хәм біз бірге ұсырауға жауап береміз. Занятилерді, дәрісілерді біз татар әкиетлерін ұқиыбыз, оларыны тәржіме ете, біз татар мәдениеті тұрында сүйлейбіз. Көптен түгіліміне біз пісей деген, пісей деген әкиетіні ұқырдық. Балалар өзлері де нендей әкиет ұқырға тілегенлерін әйттілер.
шулайк олар нинди әкият тоғын нинди әкиятны укырға тілейлер алдағы күнде һәм үзләрен нинди татар әкияте укырғандар сөйләделәр безгә. Келесі слайд, біз өзі біздің милли рухымызды сақтарға тиіш деп санаймыз, һәм бұл юнәлісте заманша ұсулар қолданырға тиішбіз деп саны біздің проект авторлары. Балаларға не қызық, біз шуны татаршаға әйләндіруге тырышабыз, һәм шулай итеп яш буын белән бір тілдә сөйләшергә ұмтылабыз. Мәсәлән, ішібізні ойын форматында ойыштыралабыз, балаларының татар тілендә нинди музыка тыңлаулары белән кызыксынабыз, аларның якларында нинди милли бәйрәмнәр узуы турында әңгәмә алып барабыз. Шулай итеп, Казахстанда, мәсәлән, ничек Сабан туй узуы турында без белдек. Кем килгән, кем чыгыш ясаган балар, татар, мин килешәм, музыка белән генә ерак китеп булмыйдыр бәлки. Ләкин аны да инструмент итеп кулланырга мөмкин. Аларга бер җырчы ошы икән татар телендә җырлый торган, алар шул җырның тәрҗемәсен белергә тели. Һәм тагын бер нәрсә, без балалар белән менә балалар белән бер телдә сөйләшергә тырышабыз. Әгәр аларга кызыклы булмаса, бик нишектер җитди булса, менә шуны өйрәнергә кирәк, менә бу кагыйдәләрдән күбрәк сөйләшүне алда күздә тотабыз. Безнең бер шундый яңалыгыбыз бар, шатлыгыбыз бар. Ялкын журналының февраль айы санында безнең Скайтап турында бер кызыбыз турында язып чыктылар. Менә бу журнал миндә, әлемдә. Бу нәк безнең Казахстан кызы турында язылган шундый бер мәкалә. Шулай итеп, без дәвам итәбез. Менә күптән түгелне безнең иң кечкенәләр белән Скайтатнәне проектта эшли башладык, тәҗрибәсе бар. Монда инде без башка темалар алабыз. Монда балалар булгач, балалар шәшләргә кирәк. Монда курчаклар да бар. Монда безнең уеннар да бар. Уйыннар төрле-төрле була, һәм оша-оша дигән теманы балалар бик яратып алды. Башта мин аларга ниндидер сүз әйтәм, ошамы-юкмы алар аны әйтә. Яисә безнең тагын бер менә без өйрәндек хәрәкәтләр. Мин сикерәм, мин бием, мин чабам, мин ятам, мин утырып торам. Мин аларга әйтәм. Алар инде мин аларга татарча әйтәм, алар шул хәрәкәтне эшли. Ул инде безнең тәнәфес сыман була. Чөнки балалар кичкенә, аларга бер дәрес буе тик кенә торырга җайсыз. Алар инде бу юлы хәтта әйдәгез, оша-оша уйнап уйлыйбыз дигәч, алар шатланып кулшаба башладылар. Төсләр күрсәтәбез. Курчакларыбызга татар исемнәре бирәбез. Мәсәлән, безнең бер курчагыбыз Алыйды, ул инде хәзер безнең Алия булды. Роботыбызның исеме Булат булды. Тән әгъзаларын узганда, алар үзләренең курчакларын алып, курчакларында күрсәттеләр. Курчакның ничә кулы бар, әйдәгез бармакларын саныйбыз, муены кая, ничә колагы бар. Менә шул тема, аның матур күлмәге дә бар икән, шул күлмәгенең төсе менә шундый. Аннан соң зур һәм кечкенә темасын узган идек, әйдәгез миңа тиз генә алып килегез әле, кая сезнән зур уенчык, алып килер бер зур уенчык. Ә кечкенәсе кая, тиз генә чыгып килер дә менә монысы кечкенә. Һәм шулай без чагыштырабыз төсләрен, кирдән кайтып кабатлыйбыз аларның узган темаларын. Тагын берсе, менә монда безнең бар. Безнең максат чит телне өйрәнә башлаганчы бала үз ана телен өйрәнсен инде. Чөнки без чит телне өстенлекле итеп куйсак, өстен куйсак, туган телебезгә игътибар кими һәм ул югалырга мөмкин. Кызганычка каршы, андый бу турда инде безнең алда минән алдында сөйләделәр һәм ул бар. Менә бу слайдта без дөрес бу та бераз теге
бутарға деп тілеген едім оқушыларын, лекен олар берішмәділер, хәм жауапларға дірес жауап берділер. Міне шолдей бар. Шоң көре біз татар тілін біліп кіне қолмайша, анарда ұялмайша орлашқан, хәм татар бұлары білен ғұрыланған болалар тәрбиелерге тұрышабыз. Шулы шырапта оларының өзіңлары орташақ, хәм бізнің олдағы бұлынларыбыз амбициялы мақсатшан, хәм өз тілерінің шын патриотлары болашақ деп ұшанамыз. Бұл фатада бізнің малайбыз, Камиль Туктаров, бізде шында бір традиция бар, бір ғадет бар, көркем ғадет. Татар тілінде яқшы сөйлешуші прогресс деп айтайынды. Кімде прогресс бар, біз шул балаларға татар тілінде открыткалар жіберебіз, хәм олар бейғаны күтіп ала. Балаларға бетінде оларға көп бөлек керек ме? Оларына мақтап жіберсең, оларға, мұна мен әйді адресіңді яс, мен сен қазір бір бөлек жіберем дейсің, оларының бек зорығып кіте, хәм тағы да тұрыша башлай. Мұна менің сөзім шул, қазір әйдегіз, мен аны русқа тәржіме етім. Әгер сұраулар болса, оларға әйдірсіз. Я являюсь модератором проекта SkyTat Балалар, который работает относительно недавно, но это очень крутой проект, очень крутая идея авторов. И хотели бы сказать, что мы ведем свою работу в разговорном формате, онлайн, в разговорном формате. Почему? Объясню, потому что правила, какие-то правописания и прочие вещи, они могут быть у кого-то в школе, но больше, наверное, все-таки нужно разговаривать с детьми, разговаривать на татарском языке. Безусловно, в семье тоже этот фактор должен присутствовать, но и преимуществами нашего проекта является то, что дети, как раз-таки, находясь далеко от языковой татарской среды, где находятся, как правильно сказали, среди русскоговорящего населения, здесь они у нас на занятии, они встречаются с детками, кто также находится, то есть они абсолютно похожи. Я тоже, например, живу в Москве, и я тоже хочу научиться татарскому языку. Ты тоже? Давайте разговаривать, давайте будем беседовать. И мы ведем беседы на темы, которые на бытовые темы. Так мы пошли в магазин, мы узнали, сколько стоит у нас эта вещь. Мы были, кстати, в магазине игрушек, мы узнали, как переводится мишка. Мальчики выбрали себе большую синюю игрушку, то есть они назвали меня Зур Зенгер, то есть машина Акиряк. То есть они назвали и предмет, они назвали и его цвет. И они сказали, что они это хотят. Затем мы посмотрели, что продается у нас в отделе фруктов, мы назвали фрукты. Мы поиграли, вели диалог продавец и покупатель. Дети узнали, сколько стоит. Затем у нас была тема семьи. Я детям сказала, что ребят, мы же пойдем на Сабантуй. Все были на Сабантуй? Были. А что было на Сабантуй? Было вот это, и понравилось все. У кого-то выступали звезды татарской эстрады за границей, и они рассказывали о том, что им захотелось узнать перевод этой песни. То есть это тоже является своеобразным таким плюсом. Мы считаем, что нужно разговаривать с детьми на их языке, приближаться, чтобы как-то замотивировать и найти больше точек соприкосновения. Также работает у нас новый... Да, кстати, хотела сказать, что несмотря на то, что это онлайн-формат, все-таки у нас на занятиях создалась очень такая дружеская атмосфера, благоприятная дружеская атмосфера, и дети начинают разговаривать друг с другом на татарском языке, рисовать. Мы раскрашивали, давайте раскрасим это синим цветом. У нас даже такая онлайн-раскраска теперь есть. Вот. И если кого-то нет, как мы говорим в классе, они уже начинают скучать друг по другу, и потом, если отсутствует, а ты знаешь, что мы проходили на прошлом занятии, мы сказку читали, вот это, и они пересказывают, читаем сказки, переводим, размышляем, почему же тот или иной сказочный персонаж сделал вот именно так.
Следующее. Есть сейчас новый такой проект, называется «Скайтать няни». Здесь уже его посещают дошкольники. И эти занятия, так как уж все-таки придерживаемся формата «говорить с детьми на их языке», то есть брать все то, что детям интересно, здесь у нас больше делается акцент на игры и игрушки. Игрушки у нас переименовываются на татарский язык, то есть мы им даем татарские имена, мы показываем, где у них какие части тела, считаем пальчики, говорим, сколько ушек, говорим, какого цвета волосы называем. Затем есть также, называем всех членов семьи. После этого мы, например, играем в игру, когда проходили сначала действия, я сижу, я прыгаю, я танцую, я лежу, я это называю на татарском языке, например, я лежу, но только на татарском языке, дети раз и легли. Я бегаю, дети побежали, вот они вот перед камерой начинают мне показывать все эти действия, это, с одной стороны, зарядка, потому что они быстро устают, дети очень подвижные, а с другой стороны, они уже знают, какие действия. Кстати, у нас еще одна игра. Она называется «Темне, темне тюгль». Я называю какие-то продукты. Например, кто-то любит кашу, кто-то кашу не любит. Они говорят «темне тюгль» или наоборот «животик». Говорят «темне». И у нас в таком формате проходит занятие. Мы считаем, что ребенок прежде всего должен изучать, гордиться тем, что он татарин, тем, что он знает свой родной язык. И свой родной язык должен быть в приоритете при изучении языков в принципе. То есть он сначала должен изучать свой родной язык, а уже потом, уже после идти, то есть изучать другие языки. Это, конечно, было бы в идеале, и такие спикеры крутые. Я думаю, что все будет, все получится. Рахмет Алсобек Зор, бик не... Ничего, это... Тевсилеп сүләді. Мен жетішімен қалдым, русша тезірек сөйлеп отырып деп айтырға. Аманда Рауэль язды, Рауэль язмады, не язды, Ренат язды. Шулай жинтікләп өзішіңізмен таныштырғаныңыз үшін рахмет деп, яғни біздің мұнда бұшта Зиля мәселен сөйледі, мұнда шындай онлайн мәктеп балалар үшін қолануын. Анары шындай бір мәктеплерінің авторы боларақ Лилияны сөйледі мұндай мәктеплерінің мақсатын, ғымымен мақсатын, глобаль рауышты, абстракт рауышты. Қазірінде сіз мұны алсыздан ешіктігіз мұндай мәктеплерінің ішінде дәрісілер нешек ұйыштырылар. Яғни бола білен нешек етіп оның тілінде сөйлешіп болады. Шынки онлайн форматта балаларыны да ұйрушен әңгілеріне, аларына иқтибарын жәліп етіп тұру, аларына қызықсындыру ауырақ, алсу мына шундай ысулына методик яғын көрсетті дерге бола. Шынки мұнда ойын форматы, сөйлем форматынан бігірек ойын форматы үстінірек. Сұрауларығыз болса, яза аласыз, біз әйдәгіз дәуам едік, шынки енді бек созылабыз. Тема әлбәтті жидді ауыр. 15 минут қына уақыт беріп, біз бек неткенбіз. Кімет мүшілей шыры жібергенбіз. Келесі шекте бұл моментіні істе тұтарбыз. Сұрауларығызны, тәқдімлерігізні чатта қаман яза аласыз. Русша сағызда болады, русша сағызда болады. Гүлкен апай, түрік латиницасы білен яса сағызда болады. Біз жауап берірге әзірбіз.